Дәріс электростатика және магнетизм бөлімі бойынша бірінші дәріс тақырыбы кіріспе электростатикалық өріс. Дәріс жоспары мынадай сұрақтардан тұрады. Кіріспе электр және магнетизмнің табиғаты туралы көзқарастардың қалыптасуына қысқаша шолу, зарядтың сақталу заңы, зарядтардың өзара әсерлесуі, Кулонг заңы, ортаның диэлектрлік өтімділігі және электр өрісі және өріс кернеулігі деген сұрақтарды қамтиды. Бірінші сұрақ бойынша жалпы кіріспе электрлік шамалардың тарихына қысқаша шолу. Табиғаттағы заттар, молекулалар, атомдар, электрондар, протондар, фотондар, нейтринолардан тұрады. Бұлар элементар бөлшектерді құрайды. Қазір табылған элементар бөлшектердің саны бірнеше жүзге жетеді. Олардың қасиеттері сан қилы. Мысалы, фотонның массасы 0-ге тең болса, массасы шамамен 1-ге болатын өте ауыр элементар бөлшектерді табады. Ал электрондар мен протондардың өмір сүру уақыты өте үлкен болса, резонанс деген элементар бөлшектер шамамен 10^-23 дәреже секунд аралығында ғана өмір сүреді, яғни өте қысқа уақыт аралығында. Алайда барлық бөлшектерге ортақ қасиет олардың әсерлесетіндігі. Әсерлесудің іргелі әсерлесулер тобын құратын 4 түрі бар. Яғни табиғатта негізгі әсерлесудің 4 түрін белгілейді. Ол гравитациялық, күшті, әлсіз және электромагниттік әсерлесу. Біз гравитациялық әсерлесуді білеміз. Бұл жалпы денелердің арасындағы тартылыс. Бұл әлсіз өте қашықтық, үлкен қашықтықтан әсер етеді және де әсерлесудің әлсіз түріне жатады. Сонымен қатар гравитациялық және электромагниттік әсерлесулер олар бір-біріне табиғаты жағынан ұқсайды. Яғни табиғатта гравитациялық күш сияқты ары қашықтықтың квадратына кері пропорционал өзгеретін тағы да бір күш бар. Ол зарядталған денелердің бір-біріне әсер күші. Бұл күш гравитациялық күштен шамасы жағынан 10^-25 дәрежесінде есе артық. Екінші ерекшелігі зарядтың таңбасы бірдей денелер бірін-бірі тебет, ал әріпті зарядтар бір-біріне тартылады. Яғни бұл күштер электр күші деп аталады. Осы айтылғандардан табиғаттағы көпшілік заттардың қасиеттерін, олардың құрылысын, электр күштері мен ядро күштерінің әсерлерінің ерекшеліктері арқылы түсіндіруге болатындығын байқаймыз. Жалпы күнделікті өмірдегі заттардың бөлшектердің араларындағы байланыстар, құбылыстар негізінен электромагниттік әсерлесуге жатады. Яғни оған көптеп мысалдар келтіруге болады. Мысалы, үй күйіс күштері, сұйықтың тұтқырлығы, плазмадағы бөлшектерге әсер ететін күштер, тағы да басқа күштер электромагниттік әсерлердің салдары болып табылады. Яғни біз білеміз де, шашты мысалға бір пластик нәрсеге шашымызды үйкейтін болса, немесе шібек матаны эбонит таяқшаға үйкейтін болса, олардың арасында электростатикалық күш пайда болады, яғни электр зарядтарының ұшқынын байқауға болады екен. Яғни мұндай қарапайым мысалдардан осы табиғаттағы әсерлесудің төртінші түрі бір түрі электростатикалық әсерлесудің болатындығын білеміз. Электромагниттік әсерлердің ерекшеліктеріне және кванттық механика заңдарына сүйене отырып, оң зарядталған ядро мен теріс зарядталған электрондардан тұратын микрожүйелердің орнықты күйде болатындығын негіздеуге болады. Атомдардың сызықтық өлшемдері электронның зарядының шамасына тәуелді. Мысалы, сутек атомының бор радиусы бойынша радиус шамасы, яғни h² / m^2
е-нің квадратына тенге. Мұндағы аш деп отырғанымыз Планктің тұрақтысын береді. Өте аш шама е-м деп отырған электронның массасын айтып отыр, және е электронның зарядын айтып отыр. Жалпы осыдан келіп бөлшектердің электр заряды деген шаманы айтуға болады. Яғни заряд дегеніміз не? Оның қандай қасиеттері болады екен? Осыған тоқталайық. Яғни бөлшектердің электр заряды электромагниттік әсерлесудің қарқындылығын анықтайтын негізгі сипаттамалардың бірі болып табылады. Жалпы оның мынадай қасиеттері бар екен. Электр зарядының екі түрі болады: оң және теріс. Атомдарда электрондардың заряды теріс болса, ядроның заряды оң мәнге ие болады. Электр заряды релятивистік инвариантты, яғни ол заряд тасымалдаушылардың қозғалысы кезінде өзгеріссіз қалады. Яғни оның шамасы сана жүйесіне тәуелсіз болады екен. Келесі бір қасиеті – электр заряды аддитивті. Яғни кез келген жүйенің заряды әр қашанда жүйені құрайтын бөлшектердің зарядтарының алгебралық қосындысына тең. Осындай қасиетке ие. Электр заряды дискретті, яғни үзіліссіз емес, үздікті. Кез келген заряд элементар зарядтардан тұрады. Е, мұндағы е деп отырғанымыз электронның зарядына тең. Электронның зарядын айтамыз, шамасы, яғни 1.6 көбейту 10-19 дәрежесі кулонға тең. Ку деп отырғанымыз, яғни жалпы зарядтың шамасын осы ку тең плюс-минус n, e өрнегі арқылы анықтауға болады екен. Яғни мұндағы n деп отырғанымыз зарядтардың санын береді жалпы. E электронның зарядын береді. Бұл қасиет электр зарядының кванттылығы деп аталады. Оқшауланған электрлік жүйенің электр заряды өзгермейді. Бұл қасиет электр зарядының сақталу заңы деп аталады. Яғни зарядтың сақталу заңы бұл да табиғаттағы іргелі заңдардың бірі. Оның екі қыры бар. Бірінші, протон мен электрон шексіз ұзақ өмір сүретін элементар зарядтары жылдамдыққа байланысты емес, яғни олардың шамалары инвариантты. Екінші жағынан, зарядтың сақталу заңы заряд тасушылардың ешқайда жоғалмайтындығын және зарядтың инварианттығының салдары болып табылады. Яғни заряд тұйықталған жүйеде заряд сақталады. Өзара әсерлесетін элементар бөлшектерден құралған жабық жүйенің толық заряды сақталады. Яғни бұл жаңағы элементар бөлшектердің сақталу зарядтардың сақталу заңын тұжырымдамасын беруге болады осылай. Электростатиканың негізгі мақсаты кеңістіктегі зарядтар жүйесінің таралып орналасу заңдылықтарын біле отырып олардың электр өрісін анықтау. Бұл мақсатқа электростатиканың негізгі заңдарын, Кулон заңын, тәуелсіздік принципін қолдану арқылы жетуге болады. Тыныштықтағы зарядтардың әсерлесу заңдылықтарын және олардың ерекшеліктерін зерттейтін электромагнетизмнің саласын электростатика деп айтамыз. Электростатиканың негізгі заңы осы Кулон заңын құрайды. Бұл енді мектеп курсынан да белгілі. Кулон заңы осы электр екі зарядтың арасындағы әсерлесуді сипаттайтын заң. Жалпы осы тыныштықтағы екі нүктелік зарядты қарастыратын болсақ, Q1 және Q2 деп отырғанымыз. Осы зарядтардың арасындағы өзара әсерлесу мынадай Кулон заңымен тұжырымдалады екен. Яғни тыныштықта тұрған Q1 және Q2 нүктелік зарядтардың көбейтіндісіне тура пропорционал, ара қашықтықтарының квадратына кері пропорционал күшпен бір-біріне тартылады немесе тебіледі.
Бұл жерде өрнекте негізі F2 бір болу керек мына жерде, яғни бірінші зарядтың екінші зарядқа әсер ету күші. Мына векторлық түрде жазылған жалпы Кулон заңы электр күші векторлық шама бұл жерде векторлық формадағы өрнек көрсетілген екен. Яғни мындағы Q1, Q2 зарядтардың шамасы және таңбасын көрсететін скаляр шамалар, яғни зарядтардың шамасы скаляр болып келеді. Арақашықтық векторлық шама, яғни R2-1-де отырғанымыз Q1-ден Q2 зарядқа қарай бағытталған векторды көрсетеді. Эффект бірден-бір, яғни Q2 зарядына әсер ететін күшті көрсетеді. Яғни бұл өрнек аттас зарядтардың бір-бірін тебетіндігін, ал әр аттас зарядтардың бір-біріне тартылатындығын көрсетеді. Кулон заңын өмірде пайдалануға ыңғайлы түрде жазу үшін халықаралық бірліктер жүйесінде, системасында мына түрде жазамыз. Жалпы осылайша жазылады. Мұнда F тең 1 бөлінген 4π(E0) деп отырған коэффициент жаңағы алдыңғы слайдта көрсетілгендей K-ның орындағында осы коэффициент беріп отыр, немесе қысқаша бұны K деп те өрнектейді кейін. Яғни Q1, Q2 зарядтардың шамалары Е-эпсилон деп отырғанымыз, яғни ортаның диэлектрлік өтімділігі. Бұл жерде С-өлшем бірліктер жүйесінде вакуумның абсолюттік диэлектрлік өтімділігінің өлшем бірлігі, яғни 4π(E)-се көбейеді. Яғни Е0 абсолют диэлектрлік өтімділіктің шамасы 4π(E)-ге азаяды. Яғни мұндағы Е0 деп отырғанымыз вакуумның электрлік тұрақтысы, диэлектрлік тұрақтысын береді екен. Жалпы осы электростатика бөлімінде негізгі шаманың бірі кернеулік, электрөрісінің кернеулігі. Бұл векторлық шама электрөрісінің кернеулігі, яғни өрістің күш сызықтарының бағытын, осы кернеуліктің бағытын біз күш сызықтары арқылы анықтаймыз. Кернеулікте отырғанымыз ол да бір іргелі шамалардың бірі. Енді осыған тоқталайық, кернеулікте отырғанымыз не екен. Яғни кеңістіктің әр нүктесінде тек бір ғана мән қабылдайтын және бір ғана бағытта бағытталатын шама. Өрістің нүктедегі кернеулігі сол нүктеге орналастырылған бірлік оң зарядқа әсер ететін күш. Яғни қарайтын болсақ, сонда кернеулікте отырғанымыз ол бірлік зарядқа әсер ететін күштің шамасы екен. Вакуумда орналасқан Q1 зарядының электрөрісінің Q2 заряд орналасқан нүктесінде кернеулігі мынадай өрнекпен сипатталады. Е1 векторлық формада жазылған бұл да. Бұл жерде, яғни R1-2-де отырған бірінші нүктеден бірінші зарядтан екінші зарядқа өткен кездегі арақашықтық. Яғни кернеулік осы шамамен өрнектелетін болса, онда Q2 зарядына әсер ететін күш бізде F1-2 тең Q2 E1 деп анықталады. Q2 зарядының электрөрісінің Q1 заряды орналасқан нүктедегі кернеулігі, керісінше, яғни E2 мынадай түрде жазылады. Ол да E1-ге ұқсас. Яғни кернеулігі осы мәнде болатын болса, онда Q1 зарядына әсер ететін күш F2-1 Q1 көбейтілген E2-ге тең.
Они осында теңдеумен өрнектеледі екен. Бұл теңдіктерден мынадай қорытындылар жасауға болады. Бір зарядтың екінші зарядқа әсерін екі сатыға бөлуге болады. Яғни бірінші нүктелік қу заряды кеңістікте кернеулігі мынадай болатын. Е тең 1 бөлінген 4 е 0 қу бөлінген r квадрат көбейтілген r вектор бөлінген r скаляр шамасы өрнегімен анықталатын өріс тудырады. Мұндағы r векторымыз өріс көзі болатын зарядтан кернеулігі анықталатын нүктеге дейін жүргізілген радиус векторы. Өріске ендірілген қу нүктелік зарядына өріс тарапынан F тең QE тең күш әсер етеді екен. Яғни бұл жерден де мына соңғы өрнектен де электр өрісінің кернеулігін шығарып алуымызға болады. Яғни мұнда E электр өрісінің кернеулігі, яғни бірлік зарядқа әсер ететін күшпен сипатталатынын көруімізге болады екен. Яғни олай болса, электр өрісінің кернеулігі бұл векторлық шама, яғни нүктелік зарядқа әсер ететін күштің шамасын сипаттайтын векторлық шама болып тұр. Жалпы бізде осы бірінші дәріс бойынша осындай мәліметтер біз қарастырдық. Келесі мынадай қорытынды сұрақтарына көшейік. Яғни табиғатта әсерлесудің қанша түрі бар? Біз жаңа айтып кеттік бұны. Алдағы алғашқы презентацияларда көрсетіледі. Әрі қарай электромагнитік әсерлесуге мысал келтіріңіз. Бұл әсерлесуге де мысалдар келтіріп кеттік. Электр зарядтары қандай қасиеттерге ие? Яғни біз электр зарядтарына тән қасиеттерді сипаттап өттік. Колон заңының тұжырымдамасы және де кернеулік нені сипаттайды және қандай шама екенін бекіту сұрақтары арқылы анықтаймыз. Соңында әдебиеттер тізімі келтірілді. Осындай әдебиеттер арқылы және де қосымша интернет ресурстардан жалпы осы дәрістің толықтырып алуларыңызға болады. Дәріске қосымша материалдарды осы әдебиеттер көзінен іздесеңіздер болады. Сонымен дәрісіміз аяқталды.